саламатсыз ба құрметті көрермендер, 1-7 сеп, 8 сынып, алгебра атамыра баспасы. Өрнектің мағынасы бар ма? Мен мұнда өрнектің мағынасы болатын жерлерге плюс қойын. Турасты 64 мағынасы бар, өйткені 8-дің 2 дәрежесі 64. Мұнда да минус таңбасы алдында тұр. Мағынасы бар, өйткені турастың 64-тен 8 шығып, минус 8 болады сол кезде нәтижеміз. Ал мына жерде түбір астында минус 64. Қандай санды алсақ та бізде минус 64 шықпайды, өйткені кез келген санның квадраты бізде оң сан болады. Ал мұнда бізде түбір астында теріс сан болғандықтан бұның мағынасы болмайды, сондықтан минус таңбасын қояйын, мағынасы жоқ. Және тағы сол сияқты, мысалға түбір астында 3-тің мағынасы бар, өйткені түбір астында оң сан тұр. Мына жерде мағынасы жоқ, өйткені түбір астында теріс сан тұр. Бұл жерде мағынасы болмайды. Қалғандарын да дәл осылай анықтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.